Здравствуйте! Саламатсыздар, байрамыңызбен. Қандай сәтсіздер? Байрамыңызбен. Здравствуйте! Ұлғайған жарандарды социалдық чақтан қорғу ардайым мемлекетімізден маңызды бағыты бойдон қалады. Бұл турасында министрлер кабинетінің төрағасы Ұлықбек Марипов ұлғайған жана денсаулығының мүмкіншілігі шектелген жарандар үшін қаралған Бішкек социалдық стационардық мекемесіне барғанда білдірді. Министрлер кабинетінің басшысы ұлы муын өкілдерін қарылардың ел аралық күніменен құттықтап, аларға чың денсаулық, бақуат жашу жана ұзын өмір қалады. Ұлықбек Марипов республикада ұлғайған жарандар үшін мекемелер орын алып, аларда жашағандардың саны көбейіп жатқанына өкінішін білдірді. Министрлер кабинетінің төрағасы социалдық мекеменің жашау шарты менен танышып, андағы жашаушылар менен барлашты. Ұшыл дүйнерді атын алып, жақындарына қайырылып етемін, егерден мүмкіншілік болса, қанат олсын, сіздермен емес, сыйлықтанамыз, бар болыңыздар. Сізге дайына көріп-көріп келіп, көріп-көріп қызменен мұнда. Сіздерде ештеңе әчі жоқ. Ағыл саны ғылам ден. Бир каталогтан баштап кол, эмелер, лампы. Рахмат. Бул эми бир аз шашылыш болуп калды. Жакында кош болгондой эме болот. Жаңы болуп койсун. Прошташ кабинети. Ооба. Яқта психологтар отырады? Вы знаете, что просят вот эти качели, которые кататься будут, сидеть и качать, раскачивать? Сыртка, да? Сыртка, сыртка. Құдайдан қайтат. Ким қарыны сыйласа, ана Құдай көріп тұрады. Мен айтам, еселеп қайтам. Жақсы, рахмат жоң, ә? Қалыңыз келсін, рахмат, жақсылығыңыздар. Саламатсыздар бы, урматты аталар, апалар, ежелер. Доброе утро, уважаемые наши дедушки, бабушки. Сіздерді бүгін дағы бір жолы ұшыл көріп отырғаным абдан қуаныштамын. Сіздерге біз тазим қылабыз. Шындығында ежек айтқандай, мен сіздердің ұлыңыздар әлі болып қалдым. Анкені жазында келгенде дағы сіздерменен барлашып, ұшыл имаратта өзіме қандай бір жақсы тәсірлерді алып кеттім білем, жақсы энергияларды алып кеттім білем сіздермен. Ошондықтан бүгін сіздерді атайын, ұшыл өлкө басшыбыздың атынан, Садырдың Қожайыштың атынан, өз-өздің атыбыздан ұшыл ел аралық қарылар күніменен шын жүректен сіздерді құттықтаймын. Шындығында сіздер ұшыл жерде отырған аталар, апалар абдан Қырғызстанға салым қошқон, ар тармақта іштеген біздің сыймықты адамдары сіздер. Бізде езелтен қайсы ғана дин болбосын, қайсы ғана ел болбосын, ең бірінші ұшыл жаратқан Құдай өзін айтса, андан кейін сөзсіз атенен айтады, анткені барыз ұшыл дүйнөгө атен аркылуу жаралганбыз. Биз атенлерди сыйлашыбыз керек. Мунсуз болбойт. Кайсы гана китепти окубасак, ушул сөзсүз атене жөнүндө айтылат. Ыйык китептердин баарында дагы атенеңерди сыйлагыла, атенеңерди кадырлагыла. Анткени ар бир адам төрөлөт, ошол эле мезгилде бир өмүрү өтүп карыйт, улгаят. Ошон үчүн биз сиздерди сыйлашыбыз керек. Бүгүн ушул бир аз болсо да ушул сиздердин көңүлүңүздөрдү көтөрүп коёлук деп ушул сиздер менен бирге чай ичейлик деп келип отурабыз. Мен ушул учурдан пайдаланып ар бир кыргызстандык жаштарга кайрылып кетемин.
Егер де алыс жакта болсоңуздар, атеңиздерди телефон аркылуу кайрылып сурап коюңуздар Алла кубалын. Егер де жакын болсоңуздар, атеңиздердин жанына келип бир кучактап, жытын жыттап койсоңуздар, бул Кудайга жаккан иш деп ойлоймун. Ал эми ушул жерде отурган биздин атенелерибиздин жакындарына да кайрылып кетемин. Эгер да мүмкүнчүлүк болсо, бир келип ушул атенеңиздерден кабар алып койсоңуздар, бүгүн өзгөчө күн. Ошондуктан дагы бир жолу мен сиздерге бекем ден соолук каалаймын, узак өмүр каалаймын. Тилекке каршы негизи мындай үйлөр өзү болбош керек. Бир аз толкунданып турамын. Ошон үчүн урматтуу атенелер, сиздер эч камсанабаңыздар. Мамлекет дайым сиздердин камкордугуңуздарды көрө берет, социалдык жактан да жардам берет. Ошон үчүн сиздердин кандай гана маселе болсо, биз ушул чечүүгө даярбыз. Уважаемые родители, еще раз поздравляю всех международным днем пожилых людей. Желаю всем крепкого здоровья. Здесь сидят уважаемые наши дедушки, бабушки, которые в свое время заслужили, в свое время вы создали нам такие условия сейчас, в которых мы живем. Поэтому я пользуюсь случаем, призываю всех наших сограждан, которые знают вас, которые близки к вам, сегодня прийти сюда, посетить, поздравить вас. Мы гордимся вами. Здесь сидят люди, которые в свое время работали в заводах, в свое время работали в образовательных учреждениях, в разных отраслях. Поэтому очень жаль, что у нас имеются такие заведения. Но, к сожалению, это уже есть. Поэтому вы должны быть уверены, что правительство не оставит вас в социальных проблемах. Мы решим все вопросы, мы создадим условия. Но все равно мы должны призывать всех наших молодых людей, чтобы это был уроком, чтобы меньше было таких таких заведений в нашей стране, особенно в нашей стране. Ошондуктан урматтуу атенелер, мен сиздерге бекем ден соолук каалаймын. Сиздерди биз бүгүн эле ушундай майрамдабастан, мен ар бир атенеге күнүнө бактылуулук каалаймын. Ар бир күнү биз атенени сыйлашыбыз керек. Бир жылда бир эле жолу эмес, ар күнү сыйлашыбыз керек. Анткени биз ар бир бала атененин астында, милдетибиз ушул атенени кароо. Ошондуктан еще раз поздравляю всех с Международным днем пожилых людей. Не болейте, крепкого вам здоровья. Майрамыңыздар менен, урматтуу атенелер.